Тарас қаласының жаңа әкімі Айтқазы Қарабалаев алғашқы жұмыстарының бірін Тарас су мекемесімен танысудан бастады. Өйткені бүгінгі күнде қала толықтай сумен қамтамасыз етіліп отырған жоқ. Өзекті мәселені тізім басына қойған әкім нақты тапсырмаларында жүктеді. Айта кетей, қазірде суға жауапты мекеме толықтай цифрландырып жатыр. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Ағымдағы жылы Тарас су түгелдей цифрландыруға көшкен, яғни мұнда енді халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Қазірде ресми түрде тіркелген жеке тұлғалар, тұтынушылар саны 93600 және заңды тұлғалар 6000-нан асады. Ал оларға орталықта 117 жұмысшы қызмет етеді. Айта кетейік, күніне мұнда 200-ден аса тұтынушы келеді екен. Орталықтың мақсаты халыққа жасалған қызметтің сапасын арттыру, кәсіпорын мен тұтынушының арасындағы кері байланыстың нығаюы. Және де қамтамасыз етілген қызметтердің бір терезеге қағидасы бойынша жұмыс істеуі. Ауыз сумен қамтушы кәсіпорында қазірде географиялық жүйеде енгізілген. Бұл заманауи бағдарламалық кешен компьютерде жұмыс істеуге мүмкіндік беретін электронды карта болып есептеледі. Но бірақ барлық карта города уже оцифрована. Айта кетейік, қазіргі таңда жалпы Ақтөбе құмшағал станцияларында 50 ұңғыма бар. Олардың ағымдағы жылы 47-сі модернизациядан өткен. Нәтижесінде энергоүнемділік 25%-ға артқан. Бұл алқаптардың әрқайсысында күніне 43000 текше метр шамасында су көтеріледі екен. Және олар әрі қарай басқа да станцияларға жеткізіледі. Ал су тасымалдайтын сорғылары да жаңартылған. Елді мекендердің барлығы біздің су қамту бөлімде тіркелмеген, олардың бәрі жекенің қолында кейбіреулері, кейбіреулері тіпті балансты жоқ нәрселер, олардың халықтың оған жасайтын мүмкіншілігі жоқ. Сондықтан біздің енді болашақта мына қазір тапсырмалар беріп жатырмыз. Барлығы мына сот арқылы бәрін Горбода каналға өткізу жағында. Бұл енді қаланың барлығын 100% қамтамасыз ететін мүмкіндіктері бар. Дегенмен де мұнда мәселелер әлі де баршылық. Айтар болсақ, қаладағы тұтынушылар су өлшеу құралдарымен толық қамтамасыз етілмеген. Онымен қалмай, қала ішіндегі су құбырларының ескіруі тағы бар. Осыны ескерген қаланың жаңа әкімі мамандарға нақты тапсырмалар жүктеді. Істердің ілкімділіктен таймауын талап етті. Өйткені қаладағы су жетпеген жерлер әлі де баршылық. Нұрлан Әбдікәрім, Әділбек Самаликов, 77 News.